сіз өзіңіз 200 балл жасайсыз, кем дегенде қалғанын 50 балл, 100 балл жасап, соларменен 500 балл толтырсаңыз, сізге компания не береді? Бір снежинка береді. Сол снежинканы сіз ертең сертификатқа айырбастайсыз. Енді 1000 балл жасайтын болса, ол қалай? Өзіңіз 200 балл жасайсыз, жаңағыдай 100 балл жасайтын, 50 балл жасайтын адамдардың барлығының қосындысымен 800 балл болу керек. Сонда сіздің 200-ін қосқанда 1000 балл болады. Сол кезде сізге компания не береді? 2 снежинка береді. Сіз тез өту үшін. Оны қазір үстіне басып сізге көрсетейін. Міне қара, сізге айтып тұрды. Міне өзіңіз дейді, каждый ай сайын 200 балл жасаңыз дейді. И сіз соның клиенттарыңызбен 500 балл толтыр дейді. Сонда қара, 500 балл толтырғаннен бір снежинка береді, 1000 балл толтырсаңыз 2 снежинка береді. Міне осылай сіз снежинканы не істейсіз? 275 мыңға шейін көтере аласыз. Көрсетіп тұр сізге айтады. 6 снежинка жинайсыз ба, компания сізге уже 55 мың сертификатын дайындап қояды. Сіз соны товарға айырбастайсыз ғой. Біздің продукцияларды ала аласыз. Ешқандай ақша төлемейсіз. 9 жоқ, мен 6-ын жинамай, мен әлде арғатта жалғастырам десеңіз, уже 9-ын жинасаңыз сізге 75 мың продукциясын береді. Жоқ, мен әлде жалғастырам, 12-ін жинайсыз ба, 115-ті. 18-ін жинайсыз ба, 200 мың, ең күштісі 24-ін жинайтын болсаңыз, 275 мың сертификатын береді осы сізге. Көпсі ба? Оны көбісі адамдар біздерде былай жасайды, 200 баллды жасайды, немесе өзі 500 балл жасайды, былай бір снежинка ала беретін адамдар да бар біздерден. Алайда, или 500 балл өз жасайды, 500 баллды клиенттармен жасап, 1000 баллға шығып адамдар да бар. Хорошо, есептей отырасыз ғой, оны снежинка.